Байзақ ауданы, нөмірі бірінші мектеп гимназиясының үшінші Д сынып оқушысы Исламова Жансая. Мұқағали Мақатаев, «Пай пай өмір». Пай пай өмір, өтесің ау бір күні, тиясың ау қуанышты, күлкіні. Өмір дейтін бір жарқ еткен найзағай, өмір дейтін көк аспанның күркірі. Пай пай өмір, болмағандай, жүрмегендей, сендей біз кетеміз ау, әй, кетеміз, пендеміз, ұрпақтарға береміз де кезекті. Кетеміз ау, кетеміз, кету үшін келгенбіз, кету үшін келгенбіз. Өмір дейтін бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда, дала анау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады ау. Пай пай өмір, өтесің ау бір күні.